Қорқыныш пен адреналинді бір сәтте сезінгіңіз келсе Чехияға аттаныңыз. Мұнда әлемдегі ең ұзын көпір бар. Оның ұзындығы 721 метр. Таулы аймақтағы көпір теңіз деңгейінен 1100 метр биікте тұр. 6 арнайы және 60 қосымша арқанға бекітілген аспалы жолдың салынуына 2 жылдан астам уақыт пен 8,5 миллион доллар қаражат кеткен. Ал Лондонда электроскутерлер жарысы өтті. Шара ұйымдастырушылары қаладағы белсенді жастарды қолдап, табиғатқа зиянын тигізбейтін көлік түрін насихаттауды көздеген. Байқау қатысушыларына арнайы скутерлер де дайындалған. Олардың ерекшелігі сол сағатына 100 шақырымды бағындыра алады. Стивенс технологиялық университетінің ғалымдары жасанды сүйек пен тері басып шығаратын 3D принтер құрастырды. Ол өте ұсақ микродетальдар арқылы кез келген ашық жарақат кезінде қолданылатын арнайы биоматериал дайындай. Бұл медицинадағы тамаша ноу-хау болғалы тұр. Novetta Systems компаниясы сұнған N1 құлаққаптары әлемдегі ең ыңғайлы технологиялар санатына кіру ықтимал. Өйткені құлаққаптың осы түрі көзге көрінбей, тоны тағудың да қажеті жоқ. Арнайы ультрадыбысты технология сізге қажет ақпарат не әуенді 1 метрден астам қашықтан естуге мүмкіндік береді. Құрылғы Face ID арқылы есін таниды. Әрі бұл дыбысты айналаңызда ешкім естімейді. Ал Mi Air Charge құрылғысы ұялы телефоныңызды 5-6 метр қашықтан қуаттайды. Оған қоса 144 микроантенна арқылы бір уақытта бірнеше телефонды тым жіңішке электр сәулесімен қамтамасыз етіп, қуаттау мүмкіндігіне ие. Милан политехникалық университеті мен ақштың Алабама оқу орны бірлесіп, Indy Race Car автомобилін құрастырды. Көлік рекорд орнатып, сағатына 309 шақырымды бағындыратын жылдамдық көрсеткен. Оның негізгі межесі мұнымен тоқтап қалмайды. Жылдамдық көрсеткіші арта береді. Мамандар бұл нәтижеге автомобиль қозғалтқышын модернизациялау арқылы жеткен.